коронавирусқа қарсы вакцинаны ойлап табуға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл туралы білім және ғылым министрлігіне қарасты ғылым комитетінің төрайымы Жанна Құрманғалиева арнамызға берген арнайы сұхбатында айтты. Сөзінше, ол қаражаттың 480 миллион теңгесі биыл жұмсалады. Маман қазірде отандық вакцинаның клиникалық сынаққа дейінгі кезеңде екенін ескертті. Яғни қазан қараша айына дейін ақтышқан мен кеміргіштерге сынақ жасалады. Ал келесі кезең Қазақстанда өткізілмейді. Выделены деньги в первую очередь на приобретение не. Бөлінген қаражат керек құрал-жабдықтарға, ғылыми орталыққа, реагенттерге, жануарларды сатып алуға жұмсалады. Нақ адам мен маймылға жасалатын кезеңде тек дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының рұқсат берген сертификаты бар зертханаларында ғана жүзеге асырылады. Ал ондай зертхана Қазақстанда жоқ. Біз мамандарды Ресейдегі ғылыми орталыққа жібереміз. Жауапты маман басқа елдермен салыстырғанда Қазақстан вакцинаны жасауға аз қаржы бөлген деп санайды. Мысалы, қауіпті сырқаттың емін табу үшін Жапония 300 миллион доллар, Ұлыбритания 42,5 миллион евро, Германия 525 миллион евро, Франция 500 миллион евро, АқШ 3 миллиард доллар бөлген. Оның нәтижесі де жоқ емес. Германия, Англия және Америка Құрама Штаттары бір айдан бері адамдарды сынақтан өткізуде. Сондай-ақ Қытай да клиникалық сынақ жасауға көшкен.